Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Беккам. Бүгін біз сіздермен Чемпионат мира ойнайтын боламыз. Ендеше арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Бүгін біз Франция елін таңдадық. Ендеше кеттік. Енді мен тағы да бір рет видео түсіріп жатырмын. Кеше тағы да бір видео түсірдім, қалай мықты игроктарды жинауға болатынын. Соған көріп кеткен, көріп, лайк басып кеттіңіздер. Ендеше біз бастадық. Міне, Франция мен Австралия ойнайды. Все, кеттік. Давай, бас. Біз автомен ойнаймыз. Мбаппе барды, Погбаға берді. Міне, Команға берді. Міне, Мбаппеге келді. Алдасады Мбаппе. Бензема гол тығады. Иә, гол! Бензема тықты. Міне, бәрі ары қарай гол тыға алмады, өкінішке орай. Мә, вратарь мықты екен, тек те болады. Әттеген ай, Бензема гол тыға алмады. Енді біз келе жатыр, оны алдауы да мүмкін. Конде шықты, шықты, оны алдап кетті, тартып алды допты. Мә, все, давай, пас берді. Кет, допты тартып алды. Пас Гризманға берді, Бенземаға береді. Бензема Мбаппеге, жоқ, Погба. Және қазір Команға берді. Алдайды ау деймін, алдайды, алдайды. Алдаса жақсы болады. Міне, алдады. Пас, Мбаппе! Гол емес. Мбаппе кішкене бір қисық баспен теуіп жүрді, а былай түзу тепсе, гол болатын еді. Солай біз ойнаймыз. Ендеше келесі видеода қандай видео шығарайын, соны айтып кеттіңіздер. Міне, міне, доп келе жатыр. Пас берді, вратарь ұстап алды. Міне, қазір вратарьдың өзі лақтырады. Авто пас берді. Гризманға пас, Мбаппеге пас, Мбаппеге пас, Погбаға пас берді. 45 минут болды, енді бір минут берілді, қазір бітіп қалуы мүмкін. Енді Гризман гол тығатын шығар. Мбаппе, ай, допты тартып алды. Міне, енді тағы да бір пас беріп, гол тығады. Погба, гол, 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 гол! Гризман! Тучман деймін ба? Мен ағылшынша тілім келмейді кішкене. Все, гол тықты. Франция еліне бір гол тықты. Нормально. Все, енді Австралия бастайды. Осымен уақытымыз аяқталды. Енді қайтадан шығамыз. Пас берді. Мбаппе шықты. Міне, допты тартып алуға кетті Команға. Коман допты тарта алмайды ау деймін да. Погба, Погба алдап жатыр. Біздің қарсыласымыз алдап жатыр, алдап жатыр. Ох, допты тартып алды. Погба пас, Гризманға пас берді. Бенземаға пас, пас, тағы да бір пас береді. Погбаға пас. Гол, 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 гол! Ай, гол бола алмай қалды. Енді кеттік. Мбаппе допты тартып алса, жақсы болады. Міне, о, Мбаппе пас береді. Қазір пас берсе, Гризманға пас. Гризман алдайды, алдайды, алдайды. Гол, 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 гол! Ах, әдемі, әдемі, әдемі! Артпен сонша жасайын деген, бірақ шықпай қалды. Пас берді. Погба Хернандеске пас берді. Гризманға пас, Команға пас. Пас берсе, пас берсе. Гризман, Погба, Бензема. Ах, ол тебе алмады, допты тартып алды. Гризман допқа Хернандезға берді. Бензема, ах, Бензема добын тартып алды. Гризман, Гризман, ах, тебе алмады және допты тартып алды. Коман, Конде, Конде шабуылға шықты. Варане шабуылға шықты. Енді допты тартып алса, жақсы болады. Оны әлі алдап келе жатыр. Жоқ, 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 мына жерде алда кетуі мүмкін. Погба допты тартып алса, жақсы болатын еді. Гол, гол! Ах, Мбаппе допты алып алды, молодец. Енді Хернандез. О, бірінші, екінші таймымыз бітті. Ендеше, сіздермен болған мен, Бекам. Кішкене мен қалай айтсақ болады, мен кішкене сөздерді айта алмаймын, енді соған кешіріңіздер. Видео түсінікті болса, ендеше, сау болыңыздар.